Мектеп ішінде де қауіп бар. Білім ордаларына кіреберістен бақылауды күшейту қажет. Премьер-министр Әлихан Смайылов Петропавлдағы оқыс жағдайдан кейін жауаптыларға осындай тапсырма жүктеді. Біз қазір Павлодар қаласынан мектептерінің біріндеміз. Бұл жерде қауіпсіздік шаралары қандай? Байқағанымыз, бүгде адамдар ішке кіре алмайды. Себебі оқушыларға арналған турникет орнатылған. Ал мекеме қызметкерлері ғимарат ішіне осы Face ID арқылы кіреді. Пользователь не зарегистрирован. Арту министрлігі, ішкі істер және төтенше жағдайлар министрлігімен бірлесіп, қауіпсіздік сабақтарын әзірлеу қажет. Балалар әр түрлі жағдайда өздерінің қалай ұстау керектігін нақты білуі тиіс. Оқу-ағарту министрлігінің мәліметінше Қазақстандағы 7000-нан астам мектептің 85%-ында мамандандырылған күзет қызметі жұмыс істейді. Ал тең жартысы бейнебақылау камерасымен қамтылған. Ата-аналар әндерде неде фойеде тұрады. Сонан ішіне олар кірмейді. Сосын балалар нелер мен карточкалармен кіреді мынаның ішіне. Бізде оқымаса нетпе бөтен бала өте алмайтынды. Дабыл батырмасы бар ма? Бар, бар, бар. Ана жерде тревожный кнопка бар. Ана жерде вахтерларда, ана жерде бізде камера бар. Камерадан бәрін байқаймыз. Ананың ішінде тоже камераның сырты бар. Школдың сырты. Школдың іші кабинеттерінің коридорлары нелері бәрі бар. Камерадан бәрін қараймыз. Болып қалған жағдайда сіз дабыл батырмасын басасыз. Иә, соны басамыз. Аха, сізге көрсете аласыз ба ол дабыл батырмасын? Жүріңіз. Бәрін қараймыз. Мына қазір оқушылар кіреді ғой, мына коридордар, мына дер бәрі осында мінекен. Мына ол қайда түседі? Неге? Охрана фирмаға түседі, сол 3-4 минут ішінде келеді олар. Мектеп күзетпен қамтамасыз етілген. Ал енді барлық мектептерде бүгіні бейне бақылау камералары бар. Ал бұл жерде туындап отырған мәселе, бұл нұсқау былтыр қабылданды. Ал бейне камералар бұрыннан сатып орналастырып қойған. В школе обучаются 1718 учащихся. Мектепте барлығы 1718 оқушы білім алады. Бірінші ауысымда оқитын балалар саны 1000-ға жуықтайды. Оқушылар мен қызметкерлердің қауіпсіздігі үшін 91 бейне бақылау камерасы орнатылған. Оның 36-сы ғимарат ішінде қойылды. Оны күзетшілермен қоса бекітілген мамандарда қарап отырады. Барлық бейне камералар жедел басқару орталығына қосылған. Яғни полиция қызметкерлері де бақылап отырады. Осы камералардың техникалық жұмысын ай сайын тексеріп тұратын фирма бар. Барлық стандарттар сақталған. Все камеры в школе подключены к ЦОУ. Қазір атанда Павлодар қаласы полиция басқармасы Павлодар қаласының білім беру ұйымдарындағы бейнебақылау камераларымен тығыз жұмыс істейді. Яғни жедел басқару орталықтарына қала бойынша 56 білім беру ұйымы қосылған. Соның ішінде 3628 бейне камера жұмыс істеуде, яғни барлығы жедел бақылау орталықтарына қосылған. Онымен қоса нақты айта кететін болсақ, бүкіл 56 мектепте
мамандандырылған күзет қызметі жұмыс атқарады. Және де бүкіл мектептерде дабыл сигналдары, есіңіз арқылы сигнал беретін техникалық жарақтандырулар орналастырылған. Жалпы білім беру ұйымдары тағы жұмыс істеу барысында біз олардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында үнемі бақылау жүргіземіз. Аманжол Шамкенов атындағы нөмірі 16-ші мектеп лицейінде оқушылармен жұмыс істейтін екі психолог бар. Айтуларынша, қазір балалардың бойында да агрессия көп байқалады. Оған буллинг немесе отбасындағы жағдай себеп болуы мүмкін. Егер де баланың көңіл-күй төменгі болса, немесе бала ашулы болған кезде, сол баламен жеке консультация беріп, жеке сөйлесіп, сонда жұмыстарды атқарамын. Егер де сол мәселе жоғары болса, сол оқушының рұқсатымен мен ата-аналармен және сынып жетекшімен жұмыс істеуге тырысамын. Оларға кеңес беріп, сол баланың көңіл-күйін көтеру үшін қалай жұмыс істеуге болады екені кеңестерді беріп отырамын. Қала мектептерінен бөлек ауылдағы білім ордасының жай-күйімен таныстық. Павлодар ауданына қарасты Кемеңгер жалпы білім беретін орта мектебі. Аңғырғанымыз оқушылар, мұғалімдер жалпы барлығы ішке турникет арқылы өтеді. Метал іздегіш құралда бар. Оқушылар тәңертен өшеде күтіп аламын. Қызыл жанғанда одал өтілмейді. Жасыл жанғанда одал өтеді. Өтеледі. Басқа үш күн шоға кірілмейді. Білім беру мекемесіне 5 жыл бұрын бейне бақылау камералары қойылған. Мектеп басшысының сөзінше құрылғы жыл сайын тексерістен өтеді. Барлығы сақадай сай жұмыс істеп тұр. Ғимараттың іші мен сырты бақылауда. Балалардың қауіпсіздігі іс-шарадары көп жұмыс жасалды. Екі ғимаратымыз бар. Екі ғимаратта 29 бейне камера қосылды. Екі дабыл түймесі турникет бар. Видеокамера бізде ЦОУ-ға подключен. Осы мектепте 230 бала оқиды, ана мектепте 248 бала оқиды. Барлығы 478 бала. Екінші ауысымда 51 бала оқиды, қалғандары бірінші ауысымда оқиды. Павлодар облысында 594 білім беру мекемесі бар. Соңғы 3 жылда оқушылардың қауіпсіздігі үшін мектептерді техникалық жарықтандыруға 2,5 миллиард қаражат бөлінген. Осының арқасында 100% барлық мектептер бейне бақылау жүйесімен жабдықталған. Сонымен қатар барлық мектептер хабардар ету жүйесімен және де дабыл жүйесімен жарақтандырылған. Сонымен қатар осы 462 мектептің ірі мектептерінде, қала мектептерінде көбінесе үлкен мектептерінде жаңағындай арнайы күзет қызметкерлерімен шарттар жасалған. Сосында міне жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жалпы осы білім беру жүйесін қауіпсіздігін қамтамасыз ету, мысалы 594 мекеменің 100 адамнан асатын мекемелер саны 462 болып табылады. Петропавлдағы қайғылы жағдайдан кейін сенатор Нұртөре Жүсіп Қазақстанда ешқандай заңда бала мен мектеп қызметкерінің қауіпсіздігі мәселесі қамтылмағанын айтып, үкімет басшысына депутаттық сауал жолдады. Бұл бағыт бойынша елеулі ғылыми база біздің елімізде жоқ. Оқушылардың психологиялық портретін жасау, отбасының әлеуметтік жағдайын анықтау, депрессияға не агрессияға бейім балаларды алдын ала оқшалау жағы мүлдем ескерілмейді. Жауапты мемлекеттік органдар жаңа оқу жылы басталғанға дейін білім беру ұйымдарын дабыл түймелермен, турникеттермен және лицензияланған күзетпен жарықтандыру және ішкі істер органдарының жедел басқару орталықтарына қосылған бейнебақылау жүйелерін орнату жұмыстарын аяқтауы тиіс. Премьер-министрінің орынбасары Алтай Көлгінов осындай тапсырма берді.